Қараз еріні бірнеше ғасырдан бері миллиондаған әлем тұрғындары салауатты өмір салтын сақтау үшін емге қолданып келеді. Ардақты пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ерекше мақтаған бұл өсімдік түрін тұтынушыларға табиғи таза өнім ретінде ұсынып келе жатқан Биохаят орталығы жаңа кеңсесінің ашылу салтанаты болды. Алматы қаласы Наурызбай ауданында өткен салтанатты шараға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас муфти Серікбай Қажы Ораздың өзі арнайы келіп, ізгі тілегін жеткізді. Аллаға шүкір, қазір біз өзіміздің халал өнімдерді қалыптастыру және сол мәдениетті қалыптастыру жөнінде көптеген іс-шаралар жүзеге асып жатыр деп айтуға болады. Соның нақты айғағының бірі біздің халал сертификатты алып, мынау бүкіл әлемдік Малайзияда стандарт қалыптасқан, мынау Азия мемлекеттерінде стандарт қалыптасқан. Демек, адамның ағзасына басқа бір шипа дертіне дауа табамын деп, басқа жерге кері әсерін тигізбеу үшін нағыз сапалы табиғи өнімнен пайдаланатын дүниелерді қолдану бұл пайғамбардан келе жатқан сүннет. Жиынға арнайы шақырылған бас муфти мен Малайзия елінің өкілі дәстүрге сай ғимараттың лентасын қиып кеңсе ішімен танысты. Адамдардың жүрегіне үміт сыйлайтын, дертке шипа беретін адал өнімдерді жалпақ жұртқа ұсынуды алға қойған орталық өз өнімін еліміздің әр өңіріне тегін жеткізумен ерекшеленеді. Орталығымыз официально Қазақстан Республикасы бойынша жұмыс жасап жатыр, Аллаға шүкір. Егер тапсырыс беру мәселесі болатын болса, орталығымызға қоңырау шалуларыңызға болады. Кез келген көмегіміз тиіп жатса халқымызға, апа аталарымыздың, ағайын туысқан бауырларымыздың денсаулығын ретке келтіріп жатсақ, бізден бақытты адам жоқ. Орталығымызға келеміз деген жандар болатын болса, мына Алматы қаласы Сейітов көшесі 2-ші үйде орналасқанбыз. Осы жерге келіп, толыққанды ақпарат алуларына болады. Биохаят орталығының қуанышын бөлісуге келген қонақтар ұжымға береке тілеп, ризашылықтарын жеткізді. Сіздерге көп-көп рахмет айтам. Биохаят орталығы өркендей беріңіздер. Халқымыз үшін, еліміз үшін жақсы жұмыста жүре берулеріңізге тілектеспін. Биохаяттың өзі жақсы. Ішіп жатырмыз, семьямызбен ішіп жатырмыз. Алла разы болсын. Шипасы көп, енді алмағандарыңызды алып іше беріңіздер. Аллаға шүкір, қазір жақсымын. Міне бүгін ашылуына келіп, көп-көп рахмет деп алғысымды айтып риза болып тұрмын. Жаңа ғимарат барлық талаптарға сай бой көтерді. Кеңсе, тұтынушылармен байланысатын колл-центр, қызметкерлерге арналған асхана мен демалыс бөлмесі және жеке студиямен қамтамасыз етілген. Халқымыздың дені сау болуы үшін қызмет етіп келе жатқан ұжымға береке тілейміз. Қуаныш Сейтқанов, Асылер Жұмадулаев, Асыл Арна.